Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының рухани құндылықтарды насихаттаудағы рөлі. Еліміздің бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлының зиялы қауым, Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері, еңбек ардагерлері және жамағатпен болған кездесуде осы мәселе туралы ой ортаға салынды. Бас қосқандар елдегі, өңірлердегі діни ахуалды, рухани ағартушылық бағытындағы жоспарларды және қолға алынған маңызды іс-шаралар төңірегінде ойларымен бөлісті. Сөз алғандар қазақ халқының ата діні, ислам құндылықтарына, оның қоғамдағы маңыздылығына тоқталды. Біздің өңірдегі діни ахуал тұрақты, конфессия өкілдері арасында достық қарым-қатынас орнаған. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында 8 конфессияны құрайтын 86 діни бірлестік жұмыс жасайтын болса, оның 53-і Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мешіттері болып табылады. Облыс аумағында тағы да 15 мешіттің құрылысы жүріп жатыр. Бұл сандар өңір тұрғындары тарапынан рухани ізденістің жыл сайын артып келе жатқанының кепілі және көрсеткіші болып табылады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы рухани дамыған қоғам құруда зор үлес қосып келеді. Отбасы институтын нығайту, үлкендерге құрмет көрсету, жастар тәрбиесі, қайырымдылыққа баулу сияқты ізгілікке бағыттайтын түрлі іс-шаралар аталған басқарманың еншісінде. Бұл бағыттағы жұмыстарды жалғастыру маңызды. Ол үшін әр өңірдегі ақсақалдар мен зиялы қауым өкілдерінің рөлі ерекше, дейді бас мүфти. Себебі сіздердің ой-пікірлеріңіз біз үшін өте қымбат. Өйткені біз Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы еліміздегі хақтың, исламның қара шаңырағы, осы дініміз бен дәстүріміз сабақтасқан күйде елге дұрыс жету үшін әрине өмір көрген білімді, білікті ақсақалдардың пікірі үшін аса маңызды. Біздің өңірдегі мешіттерде 112 имам қызмет атқарады. Олардың 31-і жоғары білімді. Облыс әкімдігі тарапынан жергілікті дін саласындағы кадр мәселесін шешуде басты назарда. Жоғары діни оқу орындарына осы уақытқа дейін 16 грант бөлінсе, Орал медресе колледжіне жыл сайын 25 гранттар беріліп келеді. Кездесуде сөз алғандар бүгінгі күні мешіттерде атқарылып жатқан жұмыстарға да тоқталды. Мешітіміздің айдасында медресеміз үлкен күрделі қызметтерін атқарып, манағы өзінің еңбегінің көрінісін көрсетіп жатыр халыққа, елге. Бұл енді жұмыла істейтін қызмет қой. Мына жастарымызды тәрбиелеу деген сөз біздің болашағымыз, мемлекетіміздің, халқымыздың көрінісі, біздің ертең соның жемісін жейтін мына қадамдарымыз. Алла тағалам сол әрқайсымыз жұмыла істейтін қызметімізді дұрыс атқаруға нәсіп етсін. Дін ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің. Бас мүфтімен болған кездесуде зиялы қауым өкілдері, ақсақалдар, еңбек ардагерлері еліміздің бірлігі мен татулығы, діні мен тілінің тұтастығы және жат діни ағымдардан жастарды сақтандыру туралы өздерінің ой-пікірлерімен бөлісті. Ақболат Мұсажабұлы, Талғат Мұратбаев, Қалыбек Ақрап, Ақжайық жаңалықтары.